Парламенттің қос палатасының отырысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзгеріп жатқан халықаралық жағдайға лайықтап, Қазақстанның даму векторын анықтап берді. Стратегиялық бағыт айқын, ол әлемдегі дамыған 30 елдің қатарынан табылу. Ол үшін ел экономикасын бәсекеге қабілетті деңгейге көтеретін мамандар даярлау. Қазақстан президентінің үкіметке дуальды білім алу негізінде студенттердің өндірістік тәжірибеден міндетті түрде өту керектігі туралы заң жобасын даярлау жөнінде берген тапсырмасын жоғары оқу орнының педагогтары қолдап отыр. Тараз мемлекеттік педагогикалық институтының ректоры Дария Қожамжарова бұл жағдай студенттердің кәсіби маман болып шығуына кепілдік береді дейді. Дуальды білім алу қазіргі кезеңдегі күн тәртібіндегі кезек күттірмейтін мәселелердің бірін елбасы халықаралық дәрежені көре отырып, халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, бүгін қазақстандықтардың алдына үлкен мәселе етіп қойып отыр. Мен ойлаймын, бұл дер кезінде өзіндік маңызы бар, өзіндік болашаққа бағыт бағдар беретін, бәсекеге қабілетті тұтынушыны өндіретін бірден бір мәселе деп ойлаймын.